су тасқыны кезінде өлген малдардың құнын өтеу алгоритмі әзірленді бұл туралы ауыл шаруашылығы министрлігінің ресми өкілі олжас тілебалдин хабарлады шығын көлемін анықтау үшін жергілікті әкімдіктермен арнайы комиссия құрылған су тасқыны салдарынан өлген жануарлардың елері малдары туралы мәліметтерді көрсете отырып сол комиссияға өтініш беру керек кейін оны меншік құқы анықталады әр малдың құнын анықтауда осы алгоритмде көрсетілген меншік өте мақы мөлшері ұлттық статистика бюросы жариялаған жануарлардың түрлері жынысы мен жас шамасы бойынша нарықтық құны туралы мәліметтер негізінде айқындалатын болады жалпы су тасқынынан зардап шеккен аймақтардағы эпизоотиялық жағдай сондай ақ ауыл шаруашылығы жануарларының нелеріне келтірілген шығынды өтеу мәселері қазақстан республикасы ауыл шаруашылығы министрлігінің бақылауында жедел деректер бойынша өлген мал саны 8100 бас оның ішінде ұсақ мал 6000, ірі бір жылқы 514 бас республикалық эпизотияға қарсы отряд жануарлардың өлекселерін жою жұмыстарын қарқынды жалғастыруда